Қарағандыда алдағы жылу беру маусымына дайындыққа 21 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржыға нөмірі бірінші және нөмірі үшінші жылу энергия орталықтарыны жөнделіп жатыр. Екі қазандық пен екі турбина қалыпқа келтірілуде. Өткен қыста орталықтың 5-ші қазандығында ақау шығып, 6 тәулік бойы тоқтап қалған еді. Бүгінгі таңда сол қазандық күрделі жөнделіп жатыр. Жыл өткен сайын қала аумағы кеңейіп келеді. Жаңадан салынған тұрғын үйлерге құбыр тартылып жатыр. Кестеден кешіккен жағдайда оларға төлқұжат берілмейді. Жалпы қазіргі уақытта қысқа дайындық төлқұжатын алмаған үшін тиісті штраф салынады, ол 150 және 300 МРП. Бірақ заңға тиісті өзгерістер енгізді және осы штрафтың көлемі 10 есе ұлғайды. Ол неге десеңіз, ол басты мақсаты алдағы жылыту маусымына дайындықты сапалы және уақытылы дайындау.